Бүгүнгү азат күнгө жетүү жолунда канчама улт зыялылары шыргалаң жол менен жүрүп өмүрлөрүн кыйды. Сондай текти тулганын бири сыр президенти Темирбек Караулы Жүргенов. Быйыл асыл азаматтын дүйнөгө келгенине 125 жыл толду. Осыган орай Абилда Тажибаев атындагы облыстык Амбибап Гылыми Китапканасында кең көлөмдүү китап көрмөсү уюмдаштырылды. Темирбек Жүргенов 1898 жылы Жалағаш ауданы Жаңаталап ауылында дүниеге келген. Сыр президенті қоғамдық жұмысқа ерте араласып, ел ертең үшін қалтқысыз қызмет атқарды. Әсіресе мәдениет пен өнер саласы мамандарын даярлауда жаңаша бастамалар көтеріп, ұлттың жоқшысына айналды. Басқасын былай қойғанда Мұхтар Әуезов, Жұмат Шанин, Әбілхан Қастеев секілді зиялы қауым өкілдері Темирбек Қарауылының қарайласуымен шығармашылықпен еркін айналысуға мүмкіндік алды. Сыр президентінің мұнан өзге де қайраткерлік қыры жетерлік. Темирбек Жүргенов ағартушылық салаға ол бірден келген жоқ. Екі, оның ағартушылық саладағы жолы осы сырдың бойындағы мына үлкен ұлтымыздың даңғайыр ақыны шахнаманы өз тілімізде сөйлеткен Тұрмағанбет Ізтілеуов оқытқан мектептен бастап алды, бастауыш мектептен. Екі, демек Темирбек Жүргеновтің ұлы ұстазы Тұрмағанбет Ізтілеуов. Сондықтан да мінекей осындай үлкен іргелі баспалдағын білімдегі осындай жерден қадаған, қалаған Темирбек Жүргенов үлкен мінекей өмірдің додасына, саяси додаларға түсті. Темирбек Жүргенов тек өнер мен мәдениеттің ғана жоқшысы болған жоқ. Солақай саясаттың әділетсіз шешімдерін ашық сынап, ұлтының қамышын талаймен тіресті. Мәселен, сол кездегі партиялық элита Жетісу мен Сырдария аймағы Өзбекстанға өту керек дегенде, Жүргенов бұл жерлердің Қазақстанға тиесілі екенін ғылыми тұрғыда дәлелдеп берген. Алайда осындай батыл әрекеттер үшін жазықсыз қудалауға ұшырап, 1937 жылы халық жауы деген желеумен ату жазасына кесілді. Қызметі ол енді тарихта Темир нарком, Қазақтың Луначарский деген атпен қалды ғой, шынында да солай. Ол енді өзінің тағдырының андай ауырлығына қарамастан, ол білгенде болу керек, сезгенде болу керек, жалпы Жүргеновтер әулетінен жеті адам атылды ғой, жазықсыз. Даже қараны өзі 80 жасқа келген кезде атылып тұр. Сондықтан бұл енді ұрпақтар сабақтастығы үшін, ұрпақтардың келешек осыны зерттеу үшін, бұны мектептерде, жоғарғы оқу орындарында сондай балабақшадан бастап тәрбиелеуге осын Жүргеновтің қай жағынан алсаңыз да тарихы келе береді. Тағылымды шарада текті тұлғаның қайраткерлік қыры айтылып, өскелең ұрпаққа өнегесі баяндалды. Мұнан соң арнайы кітап көрмесі ұйымдастырылып, Жүргеновтің жүріп өткен жолы қамтылған жинақ таныстырылды. Айта кетейік, биыл асыл азаматтың туғанына 125 жыл. Осыған орай республика көлемінде бірнеше шаралар ұйымдастырылмақ. Кеңестік Қазақстанның ағарту және мәдениет саласында Жүргеновті еңбек сүрген тұлға болған емес. Жүргеновті Қазақстанға келген кезіндегі уақытқа көз жіберетін болсақ, құрандар өртеліп, мешіттер қиратылып, ашаршылықтан 2,5 миллион қазақ қырылып, 1,5 миллион қазақ босып кеткен кез 33 жыл. Сонда Қазақстанға келіп, өзі қазақ деген ұлт барын, оның рухының өлмеген, мәдениеті мен өнерінің сол Советтер одағына қарасты ешқандай ұлттан кем еместігін бірден бір дәлелдеген тұлға. 10 шақты ғылыми конференция бар Қазақстанда өтетін, 6 театр фестивалі бар әр қалаларда өтетін, 2 ақындар айтысы бар, Қызылордада жазба ақындар мүшәйрасы өтеді. Оған ережесін жариялап қойдық, порталдарға салдық, қазақ әдебиетіне жариялап шығып. Мерейтойлық шаралар легі халықаралық деңгейде де жалғасын табады. Өйткені биыл түркі әлемінде Темирбек Жүргенов жылы деп жарияланды. Осылайша сыр президентінің есімі жаңғырып, атқарған ісі ұлықталмақ. Елдес Әбділда, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.